Атырау облысының әкімі Махамбет Досмұхамбетов мектеп бітіруші дарынды түлектермен кездесті. Ал Шалғайдағы оқушылар жиынға онлайн қатысты. Аймақ басшысымен жүздескендер әр салада белгілі бір жетістікке жеткен ерекше жастар. Атап айтқанда облыстық, республикалық және халықаралық олимпиадаларда топ жарған білімді және өнерлі түлектер. Облыс басшысымен жүздескендердің бірі Жангелдин орта мектебінің түлегі Эльдар Құрмаш. Ол WhatsApp желісінің қазақша нұсқасын ойлап тауып, жас өнертапқыш атанған. Дарынды жас болашағын ақпараттық технологиямен байланыстыратын айтты. Атырау қаласында жас өнертапқыш деген атаққа ие болдым. Осы екі ай көлемінің ішінде осы жаңа мобильді қосымша, яғни қазақстандық мессенджер, Қазмессенджер атты бағдарламаны іске қосып, оны бір ай көлемінің ішінде ресми патенттедім. Алда қойған мақсатым ауылдық жерлерде де IT саласына қызығатын барша оқушыларға, өзіммен жаста кісілерге үлкен семинар-тренингтер өткізіп, IT саласына одан сайын бар білгенімді үйретуді жоспарлап отырмын. Осы IT технологиялардың болашақ ең дамытатын технологиялардың бірі әр салада, әр салада. Сондықтан IT технологияның бәрін жақсы білсең, сен қай салада да өзің үлесін қоса аласың деп солай түсінемін өзім. Сондықтан енді жасы білім алып, жасы маман болуға дегенді білдіремін саған. Облыс басшысы жастармен емен жарқын әңгімелесіп, ой армандарын біліп, өз кезегінде ақыл кеңесін де айтты. Сондай ақ Шалғайдағы оқушылардың ұлттық бірыңғай тестілеу алдындағы дайындықтарын сұрап біліп, тікелей эфир арқылы тілегін білдірді. Түлектеріміздің дайындығы өте жақсы деп айтуыма болады. 4-ші сыныпта біз дистанционды сабақпен өткен болсақ та, білім деңгейіміз өте жақсы. Көптеген ресурстармен ұбытыға дайындалып жатырмыз. Және де қымда тест центр орталығы бізге тегін мүмкіндік берген болатын тест тапсыруға пробный. Соның арқасында өзіміздің білім деңгейімізді көтеріп, ұбытыға жақсылап дайындалдық. Биыл өңірде барлығы 5286 түлек мектеп бітірген. Оның 229-ы алтын белгі еленсе, 183-і үздік аттестат алған. Оқу жылы түлектер үшін салтанатты түрде аяқталмады деп көңілге қаяу түсіруге болмайды. Бастысы сәтті аяқталды. Осылай деген облыс әкімі мектеп бітірушілерге ақжарма тілегін арнап, барлығына Абайдың қара сөздерін тарту етті. Ал оқушылар жиын соңын Абайдың әнімен аяқтады. Айтам сәлем алам қас, саған құрбан малмен бас, саған ғаннан бір сен. Индира Мерекенқызы, Атырау телеарнасы.